Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбек қызы. Батыс Қазақстан облысының соты заман ағымынан қалмай технологияның бар мүмкіндігін сот процестерінде пайдаланып жүр. Бұл туралы облыстық соттың төрағасы Бекаметов мәлімдеді. Облыстық соттағы жаңалықтармен танысып қайтқан арна тілшісі тақырыпты жалғасын. Қазір сот жүйесі ашықтықты талап етеді. Бұдан бөлек сот процестерінде жаңа технологияның тиімді тұстарын пайдаланған абзал. Бұл ретте Батыс Қазақстан облыстық сотында алға ілгерілеушілік бар. Мәселен, бүгінде облыстық сотта онлайн сот жүргізу мүмкіндігі бар. Мысалы, кез келген іске қатысты куәлік ететін адам басқа қаладан оралға келмей-ақ онлайн түрде сот процесіне қатыса алады. Мен айтқан әлгі басқа облыстар мен басқа облыстардан келетін тұлғалардың да жол шығыны мен жол азабын мүлдем жоққа шығарады. Қазір Ақтөбе облыстық сотын қосып отырмыз. Егер бізден Ақтөбеден шақырылатын тұлға болатын болса, лицо, находящееся в Актюбинске, может пройти зал ВКС Актюбинского областного суда, городского суда, где они установлены, и там может дать показания. Здесь любой состав суда может заслушать и, соответственно, Елбасы 100 қадам ұлт жоспарында кәсіби білікті әрі тәуелсіз сот жүйесін дамытуды өзекті міндет ретінде тапсырған болатын. Бүгінгі таңда елімізде сот жүйесінің өзіндік заңдылық базасы қалыптасты. Әділ сот жүйесінің жұмысы әлемдік стандарттарға сәйкестендіріліп, соттың тәуелсіздігін кепілдендіретін құқықтық тетіктер енгізілуде. Соттағы әділдік мәселесіне келсек, бұл видео және аудио жазбалар мәселесі. Қазір облыстық соттың залдарында видео жазатын камералар мен аудио жазатын дыбыс жазғыш аппараттар орнатылған. Бұл видео аудио жазбаларда жазылған сөздер мен бейнелер өзгертілмейді. Бұл өз кезегінде әр адамның өз сөзінен қашпай, нақты жауапкершілікпен жауап беруіне үйретеді дейді мамандар. Біздің облыстық сотта аудио-видео жазбалардың көмегімен сот процестері үнемі өтіп тұрады. Бұл жазбалар өзгертуге келмейді, және олар сот процесін тоқтаусыз жазып отырады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың 100 нақты қадам жобасында көрсетілген жоспар бойынша жұмыс жасап келеміз. Қазіргі таңда облыстық сотта осы камералар арқылы жазбалар жазылады, және сот процесіне қатысушылар өздерін мына теледидар арқылы көріп бақылап отырады. Бұл бірінші кезекте тәртіпті күшейтеді. Жыл басынан бері видео аудио жазбаларды толық пайдаланған 47 мыңның үстінде сот процесі қарастырылған. Ал 133 сот ісінде видеоконференция байланысы пайдаланылған. Бұдан бөлек облыстық соттың ғаламтордағы сайтында сот парақшасы жұмыс жасайды. Ол жерде азаматтар кез келген іске қатысты арыз шағымдарды түсіре алады. Жанат Көшкінбай, Махамбет Хансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Бала және кәсіпкерлік. Бұл тақырып бүгінгі қоғамда қаншалықты өзекті. Мәселені Батыс Қазақстан облысының әлеуметтік қызметкерлері мен Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаттары талқылады. Видеоконференция түрінде өткен жиын балаға достықпен қарайтын Қазақстан халықаралық конференциясының аясында Қазақстан Республикасының инвестициялар және даму министрлігінің техникалық реттеу және метрология комитетінің Батыс Қазақстан облысы бойынша департаментінің бастамасымен қолға алынған. Шара ел тәуелсіздігінің және ЮНЕСЕФ-тің 70 жылдығына орай ұйымдастырылды. Бүгінгі дөңгелек үстел барысында парламент мәжілісінің депутаттарға инициативасымен, біздің комитеттің инициативасымен осындай балалар және кәсіпкерлер деген темамен дөңгелек үстел өтуде. Бәрі балалардың бәрі бірдей. Сондай тақырыпқа жақындатып келейік деп жатырмыз. Осының бәрін депутаттар көтеріп, Балиева бастаған солдар әзір соны көтеріп жатыр мәселені. Қаламыздағы жаппай тағамнан улану жағдайына тап болғандардың денсаулығы қалыпқа келді. Бұл туралы облыстық жұқпалы аурулар ауруханасының бас дәрігері мәлімдеді. Айыққан науқастар бургер атаулылардан жеріп қалған. Еске сала кетейік, 9 қараша күні облыстық жұқпалы аурулар ауруханасына науқастар қабылданды. Олардың хал жағдайы нашарлап, аурудың ұқсас белгілері байқалған. Кейін анықталғандай уланғандардың барлығы 6 шағын ауданда орналасқан Бургер Стрит жылдам тамақтану кафесінде дәм татқан екен. 6 шағын ауданда орналасқан Бургер Стрит Плюс жылдам тамақтану кафесінде дәм татқан тұрғындар 9 қарашадан бастап бірте-бірте аурухананың кереуеттеріне жайғасуға мәжбүр болған. Уланудан айығып, беті бері қараған науқастар бүгінде фастфудтан мүлдем бас тартып, пайдалы тағамға бет бұрдық деседі. 8 күні тамақ іштім, сол бургерден. Сосын ауырып, түнде ауырып, 2 күн үйде жаттым. Сосын
11 күн больницада түсіп, сосын 5 күн курс лечения алып, қазір шүкір тауырмын әйтеуір. Олардың жағдайы бүгінде қанағаттанарлық. Ішіндегі 10-ы бүгін ауруханадан шығарылады. Десек те, олар дәрігерлердің жіті бақылауында болады, дейді облыстық жұқпалы аурухананың бас дәрігері. Ескере кетсек, орташа есеппен әрбір науқастың денсаулығын қалпына келтіруге мемлекет есебінен 100 мың көлемінде қаржы жұмсалған. Бұл қаржыға түрлі талдаулар мен дәрі-дәрмек, тамақтану да кіреді. Бүгінгі таңда біздің мына облыстық жұқпалы ауруханасы емханасында 29 науқас ем қабылдады. Олардың енді біздің емханаға жату себебі улану. 8-нен бастап, сол 9-нан бастап науқастар біздің ауруханаға келіп қабылданып емдеуге жатқызылды. Соң бүгінгі таңда енді деген 29-ның ішінде 28-нің сальмонеллез деген диагноз анықталып, бактериялық зерттеумен ем қабылдады. Жағдайлары жақсы. Бүгін 10 науқас шығарылады ауруханадан үйлеріне, бірақ енді олар әлі байқауда болады науқастар. Орал қалалық тұтынушыларының құқықтарын қорғау басқармасы жүргізген сараптамасына сәйкес Burger Street Plus кафесінің қызметінде өрескел ереже бұзушылықтар анықталған. Гамбургердің тағамының өзі сәйкес лабораторлық көрсеткіш бойынша сәйкес келмеуі, олардың құрамындағы әртүрлі көрсеткіштер сәйкес келмеді. Сонымен қатар жалпы нысанның өзі санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сәйкес келмеді. Сол бойынша бүгінгі таңда біздің жұмыстарымыз қалалық әкім, облыстық әкімде, прокуратура, облыстық пен қалалық прокуратурада әртүрлі мәжілістер өткізілді. Яғни біздер осы уланудың алдын алу үшін тексерістер жүргізіміз келіп отыр. Айта кетелік, ағымдағы жылы бұдан өзге жаппай улану фактілері тіркелмепті. Айдана Мауленқызы, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК Хрейка, телеарнасы. Батыс Қазақстанда тағы бір авиациялық снаряд табылды. Бөкей ордасында бөгет жедел алдын алу шарасы кезінде Сайхан ауылының маңында снарядқа ұқсас заттың табылғаны туралы хабар келіп түсті. Бұл жарылғы затты сол ауылдың тұрғыны жайылыстан малын іздеп жүрген кезінде тапқан. Тексеру кезінде жарылғы заттың диаметрі 70 мм, ұзындығы 40 см, қанаты бар авиациялық снаряд екені анықталды. Снаряд қоршауға алынып, арнайы мамандардың қатысуымен барлық қауіпсіздік шараларын қолдана отырып жойылмақ. Қаламыздағы жекешелендіруге жататын коммуналдық меншіктегі ұйымдардың тізімінде орын алған Орал Таза Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеке тұлғаны иелігіне берілді. Бұл кәсіпорындарды жекешелендіруге бағытталған сауда-саттық аукцион нәтижесі. Коммуналдық кәсіпорын басшылығының ауысуы тұрғындарға әсер етеді ме? Кәсіпорында қандай өзгерістер күтіп тұр? Бұл сауалдардың жауабын арна тілшілері анықтап қайтты. Жекешелендіру мемлекеттің белгіленген арнайы рәсімдер шеңберінде мемлекеттік мүлікті жеке тұлғаларға, мемлекеттік емес заңды тұлғаларға сатуы болып табылады. Ағымдағы жылы Батыс Қазақстан облысы бойынша жекешелендіруге жататын коммуналдық меншіктегі ұйымдардың тізімінде Орал Таза Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де бар. Аталмыш мүлікті иеліктен шығару аукционында ең жоғары баға ұсынған ұтып алушы тұлға анықталды. Ендігі кезекте серіктестіктің шаруасына білегін сыбана кіріскелі отыр. 10-ші қарашадан бастап осылай таза сервис енді 194 миллионға асан кісі болды, сол сатылды. Енді қатысқан 2-3 мердігерлер болды, соның ішінде 333 миллионға сатылды. Бүгінде Орал Таза Сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 40-қа жуық техника мен 140 жұмысшы қызмет етуде. Коммуналдық кәсіпорын директорының айтуынша, аукционға қатысқан үміткерлердің компанияның нарықтық бағасынан әлде қайда қымбат бағаны ұсынуы компанияның бизнес үшін инвестициялық тартымдылығының жоғары екендігінің дәлелі. Согласно постановлению правительства. Үкіметтің белгілеген қаулысына сәйкес біздің кәсіпорын жекешелендіруге жататын кәсіпорындар тізіміне еніп отыр. Еліміздің әрбір облысында коммуналдық кәсіпорындарды жекешелендіру үрдістері жүргізіліп жатыр. Алайда ондағы сауда-саттық бөлек деңгейде. Біздегі бұл үрдіс жоғары деңгейде өтуде. Себебі дәл біздің кәсіпорынға нарықтық бағалау құны 194 миллион теңге деп белгіленсе, сатып алушы белгіленген бағадан 70% артық төлеп отыр. Менше бұл өте жақсы көрсеткіш. Аукционды ұтып алушы тұлғаның есімі әлі жарияланбайды. Алайда коммуналдық кәсіпорынның жаңа басшылығына қойылатын талап кәсіпорынның келер 10 жыл бойы бүгінгі таңда қызметін жалғастыруы болып табылады. Яғни қала тұрғындарына басшылықтың ауысуы еш әсер етпейді.
Мына қоқыстың көрінісі қаламыздағы қатты тұрмыстық қоқыстардың тиісті деңгейде шығарылмайтынының дәлелі. Орал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңа басшылығы бұл мәселені түбегейлі шешеді деген үміттеміз. Айдана Мауленқызы, Айболат Жақыпбар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Облыстық балалар мен жас өспірімдер туризм және экология орталығының кешенінде тау туризмі бойынша жарыс қызығы өтіп жатыр. Аталған сайыс өңіріміздің барлық аудан оқушыларын қамтыпты. Қатысушы өрендер балалар және жас өспірімдер деп екі топқа өзара бөлініп, кім мықтыны анықтамақ. Тау туризмі бойынша оздырылған жарысты арна тілшісі кеңінен тарқатсын. Облыстық балалар мен жасөспірімдер туризм және экологиялық орталығының ұйымдастыруымен тау туризмі техникасынан академик Төкен Жездібаевты еске алуға арналған жарыс ұйымдастырылып жатыр. Сайысқа барлық ауданнан іріктеліп келген командалар өз бақтарын сынамақ. Жылына бір рет ұйымдастырылатын облыстық тау туризмі сайысының негізгі мақсаты мықты деген спортшыларды анықтау. Жарысқа 14 аудан, 14 команда қатысып жатыр. Жалпы бала саны 115. Бүгін жарыстың екінші күні өтіп жатыр. Кеше ғана бастағанда жеке қашықтығынан бастадық. Бүгін байлам қашықтығы және командалық қашықтығы өтеді. Жалпы балдардың дайындығы өте жоғары деңгейде деп айтуға болады. Қазіргі таңда алда келе тұрған бұл облыстық туризм орталығының жаңағы үйірмешілері және жаңағы Жәнібек ауданының, Ақжайық ауданының балдары жақсы нәтижелер көрсетіп жатыр. Өңірімізде қарқынды дамып келе жатқан тау туризмінің бүгінде кемшіл тұсы жетерлік дейді сала мамандар. Табиғи жағдайға байланысты өңірімізде тау болмауынан өзге жаңа технологиялардың біздің облысымызға кешеуілдеп келуімен қатар 12 ауданның 9 ауданында тауға өрмелеуге жабдықталған скалодром залы бар екен. Ал қалған 3 ауданға құрал жабдықтар келешекте орнатылмақ. Осындай қиындықтарға қарамай төзім мен шыдамдылықты қажет ететін ерекше спорт түрімен шұғылданып жүрген Мұхит Құралай есімді қатысушымен сұхбаттасқан болатынбыз. Бізге бұл жарыс өте көп қатты ұнайды. Негізінен мен осы жарысқа қатысқаныма 13 жасымнан бастап қатыстым. Өрісімен 4 жыл болды. 4 жылда көптеген қызықтарға бөлендім. Және де бұл бір ерекшелігі тау туризмінің. Бұнда қиын және де қызықты өтеді. Қазіргі таңда тау туризмі бойынша облыс намысын қорғап жүрген жас спортшылардың бағындырған белестері де аз емес. Облыс құрамасы 11 қарашада Шымкент қаласында ұйымдастырылған жарыста бас жүлдені қанжығалапты. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Сыртта аяз қаһарына мініп келеді. Дала суық. Осындай қара суықта білдей бір отбасы басында баспанасы жоқ, алдында жер асы жоқ, көмекке мұқтаж. Айтпағымыз Құспановтар отбасы туралы. Орал қаласындағы сельская көшесі 5-ші үйде тұратын жанияның күн көрісі тек бір отағасының табысына тәуелді. Үбірлі шүбірлі бес баланың жағдайымен арна тілшісі Қуандар Мұсығалиева танысып қайтты. Арнамызға хабарласқан Құспановтар жанұясының әжесі бүгінде жиендерін құшақтап мына үйде отыр. Төбесі шырық тесік баспананың, қара нан мен қара судың барына шүкірлік етеді. Себебі таяуда ғана үйден өрт шығып, әзер дегенде үйді аман алып қалыпты. Ал бес баланың анасы жұмыссыз, бала тәрбиесінде отыр. Бүтіндей бір жанұя отағасының ай сайынғы табатын 50 мың теңгесіне қарап отыр. Мемлекеттен тағайындалған жәрдемақы айына 9000 ақ теңге. Күйеу балам жұмыс істейді, 50 мың алады, не знаю тамаққа, не знаю киімге. Мен пенсиямнан бір 15-20 мың қалады, 15 мың қалады, 30 мың, 16 мың төлеймін. Қалғандары осылай тұрамыз, не істеген, өлуге жоқ. Кейуананың мұң мұқтажын айтып, Орал қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің де есігін қаққан болатынбыз. Мекеме мамандары бұл отбасының жанайқайынан хабардар екен. Атаулы әлеуметтік көмек алуына болады, егер табысы кедейлік шегінен асып кетпесе. Кедейлік шегі дегеніміз қанша? Және кедейлік шегі қазіргі осы 490-ға 8679 теңге құрайды. Келешекте бөлім мамандары Құспановтар жанұясының көппалалы отбасы ретіндегі жәрдемақысынан бөлек атаулы әлеуметтік көмек алуына да қол ұшын бермекші. Ал біз бұл отбасының аяғынан тік тұрып, періште көңіл балалардың ешкімге жаутаңдамай өмір сүреріне сенеміз. Осы отбасына көмек қолын созам дейтіндер болса, арнамызға хабарласуларыңызға болады. Қуанар Мұсығалиева, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.